Бәріне сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өріктен жасалынатын бәліш пісіретін боламыз. Бұл бәліш өте оңай әрі тез пісіріледі, және де өте жұмсақ, дәмі өте ерекше, нәзік болып шығады. Менімен бірге пісіріп көріңіздер. Ең алдымен жұмыртқаға қантты қосып, жақсылап миксерлеп аламыз. Миксерлеуге шамамен 3-4 минуттай жеткілікті. Міне осылай ағарғанша дейін миксерлеуіміз қажет. Енді үстінен еріген сары майды қосып, барлығын жақсылап миксерлейміз. Енді ұнға қопсытқышты қосып, араластырып, біртіндеп ситадан өткізіп, жаңағы массамызға салып отырып, миксерлеп отырамыз. Міне осындай аздап қою қамыр шығуы керек. Енді дайын болған массаға өріктерді қосып, бәрін араластырамыз. Мен өріктерді алдын ала тазалап алдым. Енді формаға пергамент қағазын төсеп, осы дайын болған массамызды құямыз. Біркелкі болу үшін осылай столға форманы аздап соғып аламыз. Енді бәлішті 180 градусқа дейін қызып тұрған пеште шамамен 35-40 минуттай пісіреміз. Міне бәлішіміз пісті. Піскенін ағаш таяқпен немесе зубочисткамен қараймыз. Және де бетіне қант ұнтағын сеуіп, қалауынша әдемілесеңіз болады. Мінекей бұл бәліш өте жұмсақ, нәзік, тәтті болып шығады. Осы рецепт бойынша пісіріп көріңізге кеңес беремін. Осымен рецептім ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, өздеріңізге сақтап алуды ұмытпаңыздар. Ас болсын, сау болыңыздар.